Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтары, студияда Алмат Хамид. Ауырып ем іздегенше, ауырмаудың жолын іздеген абзал. Халықтық тұжырым, өміршеңдігін уақыт дәлелдеп отырым. Коронавирустың алдын алу, бір кепілі, қауіпсіздік шараларын нығайту. Осыны ескерген облыс әкімі Амандық Баталов текелге тағы да блок бекеттер қойғызды. Оған себеп соңғы кезде тау етегіндегі қалаға келіп тынығушылар көп. Ішкі туризм күрт дамуы бір жағынан қуантса, екінші жағынан сақ болуды меңзейді. Санитарлық блок бекеттер тағы да орнады. Ахуал сондай. Термометр ұстаған тексерушілер әрлі-берлі өткен жолаушылардың тегіс дене қызуын өлшейді. Артынша көліктер арнайы дайындалған сұйықтықпен дезинфекцияланады. Адамдардың жеке куәлігі тұрғылықты мекенжайы тексерілмейді. Тек қалаға кіру себебі анықталады. Бүгінде моноқалаға ағылып жатқан туристер көп. Сондықтан келімді-кетімді кісілердің денсаулық жағдайы қатаң бақылауға алынды. Бұл өз кезегінде індеттің таралуын тежеу кепілі. Туристердің қызығушылығы өте көп, әсіресе демалыс күндері мынау тау шатқалына қарай көп адамдар жиналады да, сол жаққа барып демалып, салқын жерде отырып, өздері ауырып, өкпесі ауырып, болмаса суықтап, салқындап, артынан коронавирус жұқтырып жатқандар да бар. Сондықтан осының алдын алу мақсатында ұйымдастырылып отырған дүние. Бүгінгі таңда Текелі қаласында 151 адам осы індетті жұқтырып отыр. Оның ішіндегі 36 симптомды болатын болса, 115-і без симптомны. ИВЛ аппарат, бізде 5 ИВЛ аппарат бар, 12 оттек концентраттық баллондары бар. Сомен жұмыс атқарып жатырмыз. Сақтансаң сақтайды деген Текелінің кіріс-шығысындағы санитарлық бекет облыс әкімі Амандық Баталовтың тапсырмасымен қойылып отыр. Тәртіп сақшылары, әскерилер мен еріктілер жұмылдырылды. Бүгінде қалада провизорлық госпиталь іске қосылған. Онда қазір 120 науқас ем алуда. Оның 51-і пневмония, яғни өкпе қабынуына шалдыққандар. Пандемия басталғалы аумақта бұл ауру түрі өршіген. Екі адам аталмыш дерттен көз жұмды. Жалпы Текелідегі провизорлы орталық 135 орынға шақталған. Онда тек текеліліктер ғана емес, Көксу, Ескелді тұрғындары да ем алып жатыр. Сонымен қатар Текеліні залыстандыру жұмыстары да қайта күшейтілді. Балалар алаңында каждый беседкалар болсын, мусорный урналар бар, және де подъездерге кіретіндердегі тұтқалардың барлығы обработка жасалынады. Обработкаға гипохлорид натрий қосылады. Ол мына кішкентай балалардың қолына ұсталатын болатын, ол адамға ондай қатты зияндығы жоқ. Базарлар бар, магазиндер бар, арбаттар болғандықтан осы сондай жерлерді көп жасауға тырысамыз, өйткені адам көп шоғырланатын жерлерді. Күн сайын 100 көше 85 балалар алаңы, саябақтар санитарлық тазалықтан өткізіліп жатыр. Бұл жұмыстарға 2 техника, 15 маман тартылған. Текеліге қарасты елді мекендерде күн сайын залалыстандырылады. Күнделікті санитарлық дезинфекция аумағы 16 мың шаршы метр. Амина Құдайберген, Нәдір Хамзин, Жетісу арнасы. Бірінші сыныпқа құжаттар 1 тамызға дейін қабылданады. Қазір ата-аналар өтініштерін ЕГОВ электронды порталы немесе мектепке барып жазбаса беріп жатыр. Облыстық білім басқармасы мамандарының ақпарынша, биылғы оқу жылында өңірдегі 50 мыңға жуық бала мектеп табалдырған аттамақ. Бірінші сыныпқа құжат тапсыру екі форматта жүргізілуде: электронды және жазбаша. Таңдау ата-аналардың өз еркінде. Талдықорғанда тұратын Оралхан Үмбетова жазбаша түрін таңдады. Үш баласы бар анаға осы формат ыңғайлы болыпты. Оның екі қыз, бір ұлы бар. Екінші баласы биыл бірінші сыныпқа барады. Сол үшін ол мектепке келіп өтініш жазды. Үлкен қызым осы мектепте оқиды. Екінші ұлым бірінші сыныпқа келдік. Қазір өтінішті жазбаша түрде бердім. Электронды түрде беруге де болады екен. Кілттер, ЛЦП кілттері болмаса да, наразы паролды алып беруге болады. Мен әлі қағаз күйінше тапсырып кеттім документтерін бәрін. Өте ыңғайлы болды. Құжатты электронды тапсыратын болсаңыз, төлік құжатыңызбен электронды цифрлық қолтаңбаңыз болса болғаны. Егер де болмаған жағдайда облыстың әр мектебіне жауапты халыққа қызмет көрсету орталығы мамандары бар. Олар уақытша цифрлық қолтаңбаны алып береді. Бұл арқылы баланың ата-анасы жайында толық ақпарат алуға болады. Жалпы электронды өтініш бір күнде қарастырылады. Ата-ананың статусы АСП ала ма, көп балалы ала ма, соны бірден біліп отырамыз. Егер АСП алатын болса, онда ыстық тамаққа, тегін ыстық тамақ деген пункті бар, сол жерге белгілейміз. Жалпы осылай жүзеге асады, артық ештеңке керек жоқ. Ата-ана өзі үйден беруіне болады, егер ключі бар болып өзі жасай алатын болса.
Елдеге эпидемиологиялық жағдайға байланысты республикамызда мектепке баратын оқушылар медициналық тексеруден өтпейді. Мұнан бөлек Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің бұйрығымен жаңа қағида бойынша мектепке қабылданып жатыр. Мысалы, бізде өзімізде мектеп алды даярлықта 100 бала оқып бітірсе, о балалар түгіл осы микроучастықтың балалары болған. Бірінші кезекте біз сол балаларды қабылдадық. Негізгі биылғы жаңалық бойынша 3-1 қағидасы бойынша қабылдауымыз керек болатын. Басымдық микроучастықта беріледі. Тура солай жасадық. Бірақ ол үшін біз тұрғылықты жерден ешқандай справка сұрамаймыз. Енсіпі күлішпен кірген кезде өз адресі, барлық информация тұрады. Негізгі сол балаларды қабылдадық. Сырттан келген балалар аса көп емес. Биылғы оқу жылында өңірдегі 50 мыңға жуық бала мектеп табалдырығын аттамақ. Оның 4 мыңға жуығы Талдықорғанда. Бүгінде жартысынан көбі өтініш жазып, құжаттарын өткізіп қойған. Ал өткізбеген ата-аналарға мамандар 1 тамызға дейін үлгеру керектігін ескертеді. Мадина Берікқызы, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Жаман айтпай, жақсы жоқ. Елдегі эпидемиологиялық жағдай жақсармай тұр. Соңғы тәулікте індет құрығына тағы 1759 адам түсті. Бұл көрсеткіштер өткен тәуліктен ықталды. Әсіресе, үш жері мегаполисте инфекция жұқтыру қарқыны жоғары. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққандар саны 64 мыңға жуық. Оның 38 мыңға жуығы дертті жеңіп шықса, 375-і көз жұмған. Әлем жаңалықтарын бір жолы өтейік. Әлемде 13 миллион 300 мың адам коронавирус жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне ойынша, COVID-19 індетінен 578 мың адам көз жұмған. Ал жазылып шыққандар саны 7 миллион 337 мың. Кезек жаһан жаңалықтарында. Чехияда жолаушылар пойызы мен жүк пойыздың соқтығысуынан бір адам мерт болып, 35 адам жарақат алды. Төрт жолаушы ауыр халде жатыр. Зардап шеккен 8 адам кәмелетке толмағандар деп хабарлады. Төтенше жағдайлар қызметінің өкілі Петра Эфенбергер. Апаттан 40 жастағы жүргізуші қаза тапқан. Мұндай жағдай елде алғаш емес. Бұған дейін программаңында жолаушылар пойызы қозғалыссыз тұрған жүк пойызына соғылған екен. Ресейдің Краснодар қаласында толассыз жауған жауынның кесірінен көшелер суға толып кеткен. 2 сағат ішінде жауын шашының бір айлық мөлшері түскен дейді мамандар. Нөсер салдарынан темір жол қатынасы тежеліп, қоғамдық көлік қатынасы қиындады. Қазір төтенше жағдай қызметінің мамандары апаттың салдарын жою жұмыстарын жүргізіп жатыр. Коммуналдық қызмет күшейтілген жұмысқа көшіп, суды сору үшін ондаған техника тартылған. Сондай-ақ Жапонияда су тасқыны мен лай көшкіні салдарынан көз жұмғандар саны 76 адамға жетті. Тағы 13 адам іс-түссіз жоғалып кеткен. Табиғи апат салдарынан 15 мыңнан астам үй жарамсыз болып қалған. Синоптиктердің болжамы бойынша жауын апта соңына дейін тоқтамайды екен. Топтаманы ғылымтар ақпараттармен дайындаған Рахат Рахымжанов, Жетісу арнасы. Қадірменді көрермен, әзірге айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен 20-30-да қайта қауышамыз.